Миллиондаған жанкүйер мен футбол сүйер қауым тағатсыздана күткен Еуропаның футбол додасы басталды. Варшаваның ұлттық стадионында өткен ашылу салтанатынан кейін алаң иелері Грекия құрамасымен, ал Воцлавта Ресей мен Чехия күш сынасқан. Қазақстан телеарнасында UEFA Euro 2012 көрсетілімі Альянс банктың қолдауымен жүзеге асырылады. Алдымен ойын нәтижелеріне келсек, мамандар алғашқы матч алдында гректердің минималды есеппен ұтатын болжаған болатын, алайда ұлттық арнаның тікелей эфирінен өздеріңіз байқағандай қарсыластар тең тарқасты. Ал ресейліктер болса, Чехияны тас-талқан етіп, өз топтарында фаворит екендіктерін байқатты. Оларда 3 ұпай, 1 ұпайдан еншілеген Польша мен Грекия келесі сатыларда. Бұл топтағы келесі кездесулер 12 маусымда белгіленген. Бұл ойындарды да ұлттық арнадан тамашалай аласыздар. Трансляцияның демеушісі KSL компаниясы. Ал бүгін түнде арнамыздан Б тобындағы құрамалардың кездесуін бақылаңыз. Украинаның Харьков қаласынан Голландия мен Дания кездесуін тікелей эфирден 21:45-те, ал түнгі 12:25-те Германия мен Португалия матчына куә болыңыздар. Көрсетілім Олимп букмекер кеңсесінің қолдауымен жүзеге асырылады. Дәл осы кездесу футбол сүйер қауымның қызығушылығын арттыруда. Львов шаһарында командалардың жанкүйерлері жерлестеріне сәттілік тілеп, жеңіс күтуде. Еске салсақ, Бундестим қарт құрлықтың 3 дүркін чемпиондары болса, құрамында әлемнің үздік футболшысы Криштиану Роналду бар португалиялықтар да кубыққа қол жеткізуді армандайды. Олардың құрлықтық додадағы басты жетістіктері 2004 жылы турнир қожайындары бола тұра финалда Грекияға 0-1 есебімен тізе бүккен еді. Сонымен бүгін түнде ұлттық арнада үлкен футбол жібер балмаң.